Жемқорлықпен күресуге жастар да белсенді атсалысуы тиіс. Республикалық жастар ұйымының мүшелері осылай деп санайды. Олар Нұр Отан партиясының жемқорлыққа қарсы тұру жобасын талқылады. Басқосу Астанадағы Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университет қабырғасында өтті. Шараның дәл осы жерде өтуінде үлкен мән бар. Өткені еліміздегі жоғары оқу орындарында жемқорлыққа жол берілетіні жасырын емес. Сондықтан жас белсенділер жемқорлыққа қарсы тұру шарасына жастар көптеп жұмылуы керек дейді. Ең алдымен оқу орталығында болсын, оқу білім орталығында болсын, егер де жемқорлық көп болса, яғни сол кезде оқу орталығында осы жемқорлыққа қарсы жұмыс жүргізілмеген. Сондықтан да осы орталықтың бірінші басшысы жауапкершілікке тартылу керек. Екіншіден, жалпы қазір білеміз, оқушыларды осыдан тәрбиелейтін осы ата-ана. Сондықтан да осы мектеп қабырғасында болсын, егер де сондайға көзқарас пайда болса, яғни оқушының, студенттің ата-анасының жауапкершілікке тартылуы керек.